Шашатын ертеңіме жарық. Партадан қол создық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Партадан қол создық аспанға, жаңа. Абылқайыр, завтра тебе в школу, я тебя поздравляю. Спасибо. В школе интересно? Да, интересно. Ну что, у меня будет много друзей. А чему учат в школе? Потому что, чтобы быть умным, читать и писать. А ты можешь сказать стишок? Да. Давай. Наших новеньких портфелях книжки новые лежат. Будем мы учиться в школе на 4 и на 5. Молодец, удачи тебе. Мен 6 жастамын. Жақсы оқып, сабақты кілем бесті аламыз, 7 жасқа туламыз, әдепті бала боламыз. Қуанып ата әжені, мектепке енді барамыз. Учеба, здравствуй, школа, здравствуй. Идем за знаниями в поход. Сегодня праздник, школьный праздник. Встречаем мы учебный год. А, Санжар, ты вот знаешь, ты в 1 сентября пойдешь в школу. Ты хочешь в школу? Да. А что ты будешь делать в школе? Учиться, играться и лепить. А почему дети должны учиться? Чтобы быть умными. Жұмахан, сәлем. Сәлеметсіз бе? Жұмахан, менің саған қояр бірер сұрағым бар. Сен жауап беруге дайынсың ба? Иә. Жұмахан, Абай ата кім? Ғалым, ұстаз, философ. Бәрекелді. Сен Абай атаның өлеңдерін білесің бе? Иә. Су болып суық қатты таспа, күз болып тұңғытыма тиеді басқа. Білмеймін, тоңғаныма, оңғаныма, суық ойнап би қасқандай жасқан. Ой, бәрекелді. Сен мектепке барғың келе ме? Иә. Сен мектепте не істейсің? Сабақ оқи, сурет салам, далада ойнай, достар тауып алам. Керемет. Сен қай мектепке барасың? 3-ші. А, сен мұғалімнің есімін білесің бе? Иә, Ботагөз. Ай, бәрекелді. Жаңа оқу жылына сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар. Нұрай, сәлем. Сәлеметсіз бе? Сен мектепке не үшін барасың? Мен мектепке білім алу үшін барамын. Мен мектепке дайынмын. Саған қандай сабақтар ұнайды? Есеп, жазу. Нешеге дейін санау білесің? 100. 100-ге дейін? Иә. Мектепке барған ұнай ма саған? Иә. Ұнайды. Мектепте кімдер бар? Достарым бар. Сабақтарды ұнатамыз. Өскенде кім болғың келеді? Патша болғым келеді, не болғым келеді, бастық болғым келеді, машиналарды айдап жүргім келеді. Өзіме мынау мектепті жақсы оқу керек. Мектепте достарымды ренжітпеу керек. Мұғалімді тыңдау керек, иә? Иә, мұғалімді тыңдау керек. Сол мұғалімді тыңдау керек. Тыңдау керек те, мұғалім айтса, соны істеу керек. Балам, мектепке барғың келе ме? Иә, мен мектепте барғым тек тұр. Мектепте не істейсің? Сабақ оқимын, 5 алам. Молодец. Тағы не істейсің? Асханаға барам. Пирожки жеймін. А, мектепке балалар не үшін бару керек? Білім алу үшін, бес алу үшін. Ал сен кімге ұқсағың келеді? Мен өзім Қырмызы апама ұқсам деп тұр. Бес алып па? Иә, бес алып. Грамота алып. Грамота алып. Медаль алып. Дұрыс, жарайсың. Сен кім боласың өскенде? Президент болғым деп тұр. Дұрыс, өте жақсы. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Атың кім сенің? Ерназар. Сен мектепке барасың ба? Иә. Қай мектепке барасың? 109-шы. Апайыңның аты кім? Назерке апай. Балалар мектепке не үшін барады? Умный болсын, ақылды болсын. Сосын? Күшті оқысын деді. Ал сен мектепке барғың келе ме? Иә. Мектепке не үшін барғың келеді? Өйткені сабағым оқығым келіп тұр, умный болғым келіп тұр. Саған мектепке барған ұнай ма? Иә. Жақсы.